Кешарық тікелей эфирде ақпарат студияда Ләйлә Дулатқызы алдымен аңдатпа. Салық салмақ салмайды. Сенаторлар зейнетақының бір бөлігін алатындар салықтан босатылсын деген бастама көтерді. Үкімет те ұсынысты қолдап төлемді кейінге шегеруді құптады. Тойды тоқтатудың амалы. Ақтөбеде елді мекендерді аспаннан дрондар бақылайды. Жаңа технология оңға жуық отбасылық іс-шараны тоқтатуға септескен. Қар үстіне қара жол салды. Павлодарда мердігер компания технологиялық талаптарды сақтамаған үшін жазаға тартылады. Ресей мен Түркия Таулы Қарабақтағы келісімнің орындалуын бірлесіп қадағалайды. Анкара бақылаушыларын аттандырса, Мәскеу жауынгерін шоғырландырып жатыр. Осы және өзге де ақпараттар жайында толығырақ. Дәр-дәрмек бағасы айрықша бақылауда болуы тиіс. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің төрағасы Серік Жұманғаринді қабылдау кезінде оған осындай міндет жүктеді. Президент жақында қайта құрылған агенттіктің атқарылған жұмыстарымен танысты және ПТР сынамасы қорғаныш құралдары мен дәр-дәрмектің бағасын ерекше назарда ұстау қажеттігін айтты. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев агенттік басшысына экономиканың тиімділігін арттыруға, тауар биржасымен бәсекелестікті одан әрі дамытуға қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Өткен аптамен салыстырғанда вирус жұқтырғандар саны 1,7 есе өсті. Әсіресе шығыста ауру бәсеңдемей тұр. Екі өңір қауіпті аймақтар қатарына қосылды. Бірақ бұл екінші толқын басталды деген сөз емес дейді мамандар. Өткені еліміздің басым бөлігінде жағдай тұрақты. Елдегі эпидахуал жайлы Раушан Сайлауқызы баяндайды. Ауру жұқтырғандардың 45% шығыс Қазақстанда тіркелді. Науқастар Қостанайда 4 есе, Батыс Қазақстан облысында 3,2 есе, Павлодарда 2,7 есеге өскен. Осыған байланысты өңірлердегі карантиндік режим қатаң бақылауға алынды. Қауіпті аймақтар қатарына Қостанай мен Батыс Қазақстан облысы қосылды. Ал сары аймаққа Ақмола облысы мен Елорда кіреді. Қалған аймақтарда жағдай тұрақты. Оқу басталғалы 825 оқушыдан коронавирус анықталған. Оның 261-і кезекші сыныптарда тіркелді. Соңғы бір аптада 9 өңірде 62 бала ауру жұқтырды. Тұрған ең көбі тағы да шығыс Қазақстанда. 6 қазаннан бері шекарадан өткен 364 жолаушыдан әуе көлігі арқылы келген 48 адамнан коронавирус анықталды. 2021 жылғы 1 мамырына дейін 57 елдің азаматтары үшін визасыз режимді тоқтатуға мәжбүр болдық. 2021 жылғы 1 қаңтарына дейін Қытай мен Үндістаннан келетін транзиттік жолаушылардың Қазақстан Республикасы аймағына 72 сағат визасы жүруде толық тоқтатылды. Жағдай күннен күнгі күрделенгенімен көпшілік санитарлық талаптарды елемейді. Әсіресе маска тағу, ара қашықтық сақталмайды. Егер бұл талаптар ескерілсе, елде екінші толқын болмауы да мүмкін дейді мамандар. Қауіп тобындағы науқастарға жоғарыда да өткен 60 жастан жоғары пациенттерге өзінің қосалқы аурулар бойынша базисті терапия деп айтамыз, яғни негізгі емдеу терапиясын қабылдауларыңызды сұраймыз. Базисті терапияны алып отыратын болсаңыз, коронавирусты инфекцияны жұқтырған жағдайдың өзінде ол инфекцияны сіз жеңіл түрде өткізу мүмкіндігіңіз бар. Отандық вакцинаның үшінші кезеңі келер жылы қаңтарда сыналады. Осыдан кейін ғана екпені қолдану жөнінде шешім шығарылмақ. Оған дейін шетелдік вакцина сынамалары сәтті аяқталса, сатып алу мүмкіндігі қарастырылады. Раушан Сайлауқызы, Руслан Айтманбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Қостанайда такси жүргізушілер мен жолаушылар маска тағуға міндеттелді. Облыстың бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысына сай азық-түлік сататын орындардың жұмысы таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін қысқартылды. Шаштара, сән салондары алдын ала кезекке жазылғандарға таңғы 8-ден кешкі 7-ге дейін қызмет көрсетуі тиіс. Облыстың шекарасы бойына санитарлық бекеттер қойылып, өңірге келу кетуі шектелді. Ал шетелден келушілерге ПТР сынамасының нәтижесі болса ғана өтуге рұқсат. Сонымен бірге бірнеше бағытта темір жол арқылы жолаушылар тасымалы тоқтады. Шымкент қаласы мен әуе қатынасы келер жылдың 21 наурызына дейін жабылды. Ежедневно мониторинговыми группами. Күн сайын мониторинг тұтып, 50-ден 80-ге дейін карантин талаптарын бұзу фактілерін анықтайды. Салыстыру үшін айтсақ, 42-те бұл көрсеткіш 6-аудан аспайтын. Коттедждерде жасырын той тойлап, еске алу рәсімін өткізетіндер азаймай тұр. Мұның бәрі жағдайдың ушығуына соқтыратынын ұмытпаңыздар. Маска тақпаған үшін ғана 83,000 теңге айыппұл салынады. Сондықтан өз денсаулықтарыңызды қатерге тігіп, артық шығынға ұшыраудың еш қисыны жоқ. Шығыс Қазақстанда да індет өршіп тұр. Бүгінде өңірде қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 12,000-нан асып кетті. Тек соңғы тәулікте облыс бойынша 231 науқас тіркелді. Олардың ішінде 78 адам бір Өскеменнің өзінен анықталған. Соңғы бір аптада коронавирустан 10 адам қайтыс болды. Сондықтан облыстың бас санитар дәрігерінің қаулысымен шектеу шараларының мерзімі 25 қарашаға дейін ұзартылды. Аймақ аумағынан ұшақ немесе пойызбен шығатын жолаушыларда ПТР тест өткені туралы анықтама болу керек деген талап сақталады. Ал облыстың денсаулық сақтау басқармасына
жаңа басшы тағайындалды. Ақтөбе облысында тойды тоқтату үшін дрондар қолданыла бастады. Бұл әдіс әсіресе ауылдарда өз тиімділігін көрсетті, дейді мамандар. Елді мекендердің үстін бақылаған дрон арқылы адамдар көп шоғырланған және киіз үй тігілген аулалар лезде анықталады. Қазірге дейін жаңа технология көмегімен Қобда ауданында 10-ға жуық отбасылық шара тоқтатылған. Аудан әкімдігі осындай 5 дронды пайдаланып отыр. Әр жұма мен демалыс күндері жауапты адам мобильді топпен бірге ауылдарды бақылауға алады. Дрон қолданыла басталғалы той жасаушылар күрт азайған. Әрбір ауылдың аспанына ұшырып, сол ауылда болып жатқан жағдай, садақа тойларының алдын алу мақсатына осы пайдаланамыз. Және де енді аудан бізде шекара маңында орналасқандықтан, шекара қызметкерлері де осы шекараның бойындағы заңбұзушылықтың алдын алу мақсатында пайдаланады. Енді елдегі жалпы эпидахуалға тоқталсақ, Қазақстанда коронавирус қарқыны бәсеңдер емес. Кеше 587 адамнан вирус анықталған. Бұған қоса вирусты пневмония саны да азайыр емес. Өткен тәулікте 188 жағдай расталды. Екі адам аурудан көз жұмған. Десе де карантиндік шектеулер біршама жеңілдетілген аймақ бар. Сыр өңірінде 2-90-нан бастап бала саны 300-ден аспайтын мектептер дәстүрлі оқуға көшетін болды. Облыста мұндай талапқа сай келетін 121 білім ордасы бар. 1-ші мен 5-ші сынып аралығындағы оқушылар ғана сабақты мектепте оқиды. Бірақ оның өзі міндетті талап емес. Балалар тек ата-аналардың өтінішімен қабылданады. Олар кезекші топтарға бөлініп, әр сыныпта 15 оқушыдан аспауы тиіс. Сондай-ақ санитарлық талаптарға айрықша көңіл бөлінеді. Мәселен, мектепке қатынайтын балалар 5 түрлі сатыдан тұратын дезинфекциядан өтіп барып сыныпқа кіреді. Өткен оқу 90-да 38 мыңдай бала оқыса, бұл жылы, бұл осы 2-90-да бізде 60 мыңға жоқ баламенен дәстүрлі түрде оқытуға көшкелі отырмыз. Кезекші сыныптарда осы балалардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында шахматтық әдіспенен балалар отырғызылатын болады. Шетел жаңалықтары. Америка Құрама Штаттарында коронавирус жұқтырғандар күрт көбейіп, ауруханаларда орын жетпей жатыр. Елде COVID диагнозы қойылғандар 10 миллионнан асты, соның 1 миллионы Техаста. Бұл штатта науқастар госпитальдерге сыймағандықтан далада емдейтін шатырлар құрылып, трейлерлер мәйітханаларға айналып жатыр. Ал Еуропада пандемияның екінші толқыны күшейді. Италияда инфекция жұқтырғандар 1 миллионнан асты. Ал Ұлыбритания COVID-19-дан қайтыс болғандар саны 50 мыңға жеткен. 5-ші елге айналса, Франция індет жұқтырған бойынша Ресейді басып озып, континентте бірінші орынға шықты. Ал Данияда 17 миллиондай құндызды қыруға тура келіп тұр, өйткені бұл жануарлардан адамдарға коронавирус тарайтыны анықталған. Сонымен қатар әлемнің тағы 5 елінің осындай фермаларынан COVID табылды. АКШ-тың сайланған президенті Джо Байден командасын жасақтауға кірісті. Және де ол федералдық ведомстволардың қызметін зерттеп, биліктің ауысуын қамтамасыз ететін 500 сарапшы жинады. Ал демократиялық партияның лауазымды өкілі Рон Кляйнді Байден өз аппаратының басшысы және президент көмекшісі етіп тағайындады. Қазіргі президент Дональд Трамп сайлауда ұтылғаннан кейін алғаш рет көзге түсіп, Арлингтон ұлттық зиратында белгісіз жауынгердің басына гүл шоқтарын қою рәсіміне қатысты. Ол бюллетендер ұрланды деп жеңілгенін мойындамай, бірнеше штатта сотқа шағым түсіріп отыр. Ресей мен Түркия Таулы Қарабақта жасалған бейбіт келісімнің орындалуын бірлесіп бақылайтын болды. Осыған дейін Анкарада бұл аймаққа әскер жібереді деген мәлімет тараған еді, алайда Мәскеу мұны растамай отыр. Ал Әзербайжан азат етілген аудандарға өз заңын енгізбек. Тақырыпта Арыстан Рысбек жалғастырады. Таулы Қарабаққа түрік әскерлері де барып, ресейлік бітімгерлермен бірге қызмет етпек. Анадолы агенттігінің хабарлауынша, мұны президент Реджеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Дегенмен Кремльдің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың айтуынша, Мәскеу, Баку, Ереван мұндай келісім жасасқан жоқ. Әзірге анығы сол, Ресей мен Түркия Қарабақтағы ымыраның орындалуын қадағалайтын бірлескен орталық құрып жатыр. Аймақтағы бітімгерлік миссияны Ресей әскері орындайды өз кезегінде, бірақ Түркия да бұл процеске араласады. Бірақ ол бітімгерлік штабында өзін бақылаушыларын жіберу арқылы. Неліктен мұндай шешім қабылданды? Бұл жердегі басты себеп Таулы Қарабақтағы Түркия әскерінің пайда болуына Армения түбегейлі қарсы. Ал Әзербайжан президенті Ильхам Алиев армян күштерінен азат етілген Шуша қаласымен өзге аудандарға соғыстан келген зиянның есептелетінін және сол залал үшін Ереван өтемақы төлейтінін ескертті. Айта кетсек, 1,5 айға созылған қарулы қақтығыстарда Таулы Қарабақтың басым бөлігімен оның айналасындағы территориялар Бакудың бақылауына өтті. Бұл елді мекендерге Әзербайжан заңдары енгізіліп, оларда енді сепаратизмге жол бермеуге ерекше мән беріліп отыр. Ал Ереванда кешегі ауқымды шеруді ұйымдастырды деген себеппен 10 шақты оппозиция
оппозициял саясеткер ұсталды. Атставка кетуден бас тартып, халықты өз жағына топтасуға шақырған премьер-министр Амараға не үшін қол қойғанын тағы да баяндап берді. Бұл құжатқа Шуши қаласы басып алынып, армян күштерінің бас штабы ресурстар жанынан проблема туындағанына шағымданғанда қол қойылды. Айта кету керек, халықаралық заңдар бойынша Таулы Қарабақ Әзербайжанның жері. Ол этникалық армян күштерінің қарабағына 1991-1994 жылдары болған соғыс кезінде өткені белгілі. Арыстан Рысбек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, Алматыда пәтер тонаумен айналысып келген қылмыстық топ ұсталды. Ұрыларды құрықтау үшін криминалдық полиция қызметкерлері арнайы жасақ сарбаздарымен бірге жедел әрекет ету шарасын ұйымдастырған. Алматы облысының 34 және 22 жастағы тұрғындары Қабанбай көшесінің бойындағы пәтерден құнды заттарды ұрлау кезінде қолға түсті. Қаскөйлер жазадан сытылып кете алмады. Тоналған бағалы заттардың барлығы тәркіленді. Күдіктілердің екеуі де дәл осындай қылмыс жасаған үшін бұрын сотталған. Тергеудің осы сатысында көрсетілген үштіктің Алматы аумағында 11 қылмысқа қатыстылығы дәлелденді. Сонымен қатар біздің ақпаратымыз бойынша оларды біздің әріптестеріміз Нұрсұлтан және Шымкент қалаларында бірнеше рет пәтер тонағандар үшін іздеуде. Сонымен қатар мегаполисте тұрғындарға мемлекеттік бағдарлама бойынша пәтер алып беруге уәде беріп келген алаяқ ұсталды. Ол осы қызмет үшін азаматтардан 750 мың теңге алып келген. Қазір ол да дәл осындай 20 қылмысқа қатысы болуы мүмкін деген күдікпен уақытша тергеу изоляторына қамалды. Күдіктінің қылмысы дәлелденсе, 3 жылын темір торда өткізуі мүмкін. Ал Түркістан облысында Сарағаш ауданының 3 тұрғыны өзбек азаматтарын шекарадан жасырын өткізіп келген. Олар осы қызмет үшін әр өзбекстандықтан 150 мың теңгеден алған. Полицейлер күдіктілердің бірін шекара маңынан қолға түсірді. Оны тінту барысында қалтасынан қомақты ақша табылды. Тергеу барысында шекарадағы ауыл тұрғындарының соңғы 2 айда 10 өзбекті жасырын өткізген анықталды. Қазір 3 адам күдікті ретінде қамауға алынды. Оларға қатысты қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 392 және 394 баптары бойынша сотқа дейін тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ол мемлекеттік шекараны заңсыз кесіп өту және заңсыз көші-қон ұйымдастыру бойынша болған оқиғаның мән-жайы тергеу барысында анықталады. Жұртты шулатқан Гарант 24 ломбард қаржы пирамидасына қатысты тергеу ісі аяқталды. Полицияға 18 мыңнан аса арыз түсіп, жәбірленушілер 22 миллиард теңге көлемінде шығынға ұшыраған. Қылмыстық топты құрықтауға 150-ден аса тергеушілер мен анықтаушылар жұмылдырылған. Нәтижесінде жауапкершілікке 56 адам тартылып, 5 адам әлі іздестіріліп жатыр. Күдіктілерден 70 миллион теңге тәркіленіп, 22 миллиард теңгеден асатын мүлікке тыйым салынды. Каким образом будет возмещен? Жәбірленушілер өз ақшасын қалай қайтарады? Қылмыстық топтан тәркіленген қаражат пен мүліктердің есебіне халық өз ақшасын қайтара алады. Бірақ бәрі сот шешімімен жүзеге асады. Сондай Ақтөбеде Gold Company серіктестігіне қатысты тергеу тоқтады. 2,5 мың адамнан арыз түскен компаниядан 32 миллион теңге тәркіленген. Күдіктілер Ресей азаматтары. Олар арам ойларын жүзеге асыру мақсатында Қазақстанға арнайы келген. Бұдан бөлек қазақстандықтарға әлемге әйгілі компаниялардың жалған акцияларын сатқан шетелдіктер ұсталды. Олар заңсыз әрекеттерін Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе және Орал қалаларында жүзеге асырған. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Өзгеде ақпараттар, елдегі салықтарға жаңа жеңілдіктер енгізіледі. Бүгін Сенат қараған салық кодексінде осындай жаңалықтар бар. Онда зейнетақы қорынан шешуге рұқсат етілген сомаға салынатын салыққа қатысты мәселеде өз шешімін тапқан. Оңғар Алпысбайұлы толығырақ тарқатады. Қордан алынатын ақшаның салығы толығымен алынып тасталмайды, бірақ салық бірден салынбайды. Депутаттардың айтуынша, қазіргідей кезеңде бұл төлем халыққа тиімсіз. Зейнетке шыққаннан кейін 16 жылға жыл сайын соны бөліп, тек қана ұстауға, салықты ұстауға сөйтіп қойдық. Ол ана ақшаны алған кезде түгел 10% ұстау емес, 16 жылға соны созып, жыл сайын соны әр жылда соны 10% бөліп, сөйтіп ұстауға мүмкіншілік туғызып отырмыз. Бұдан өзге, салықтық жеңілдіктер пандемия кезінде зардап шеккен кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған. Статистика бойынша шағын кәсіпорындардың 30% қиын кезеңде жұмысын тоқтатуға мәжбүр болған. Заң жобасындағы өзгеріс жабылудың аз алдында тұрған бизнес өкілдеріне үлкен жеңілдік болмақ. Шағын және орта бизнесті 2 жылға қосылған құн салығынан және әлеуметтік салықтан босату ұсынылып отыр. Мемлекет басшысының бастамасымен табыстың 3% көлемінде бөлшек салық, орысша розничный налог енгізіледі.
Қазақстандықтарды сапалы интернетпен қамтамасыз ету үшін байланыс операторларына да жеңілдіктер жасалады. Оларға радио желілерді қолданғаны үшін салынатын салықтың жылдық мөлшері 90%-ға төмендетілмек. Мұндай жеңілдікті алу үшін байланыс операторлары осыдан үнемделген қаражатты бірінші кезекте ауылдарды сапалы кең жолақты интернетпен қамтамасыз етуге жұмсауы керек. Қарапайым халықтың да салық төлеу механизмдері айтарлықтай өзгертіледі. Жеке тұлғалардың мүлік және жер салықтарын біріктіру ұсынылады. Екі салық бірыңғай төлеммен төленеді. Бұл ретте көп пәтерлі тұрғын үйлердің иелері үшін жер салығын алып тастау ұсынылады. Көлік салығын төлеу мерзімін ағымдағы жылдың 31 желтоқсанынан келесі жылдың 1 сәуіріне ауыстыру ұсынылады. Пандемия кезінде шатқаяқтап қалған экономикаға серпін беру үшін инвестиция тартудың жолдары жеңілдетіледі. Құятын қаржысының көлеміне, мерзіміне және жұмыс істейтін орнына байланысты инвесторлар 10 жылға дейін корпоративті табыс салығынан, жер салығынан, қосымша құн салығынан және мүлік салығынан босатылады. Сенаторлар құжатқа біршама өзгерістер енгізіп, мәжіліске кері қайтарды. Оңғар Алпысбайұлы, Самал Жұмахан, ұлттық арна. Сондай-ақ сенаторлар елімізде байлық салығын енгізуді ұсынып отыр. Толығырақ экономика жаңалықтарынан білейік. Қайырлы кеш, Досжан. Депутаттардың мұндай ұсынысына министрдің жауабы қандай? Кеш жарық, Ләйлә. Экономика министрі бұл мәселе қазір талқыланып жатыр деді. Толығырақ бірер секундта. Елімізде жаңа көліктер жетіспей жатыр. Автобизнес қауымдастығының мәліметінше жыл басынан бері Қазақстанда 634 миллиард теңгеге 70 мыңнан астам машина сатып алынған. Өткен айдың өзінде ел азаматтары 10 мыңға жуық су жаңа көлікті тізгіндеген. Бұл 2019-дың осы кезімен салыстырғанда 39%-ға артық. Осылайша дилерлер автонарық парадокске тап болды дейді. Карантиндік шектеулерге орай машина жасау зауыттары өндіріс көлемін азайтып жатқанда көлікке керісінше сұраныс артып келеді. Сондықтан қазір ұсыныстан сұраныс көп. Сарапшылар сауда саттық келер жылы қалпына келеді деп отыр. Жемқорлықпен күрес бойынша еліміздің халықаралық рейтингтегі позициясы жақсарды. Базель мемлекеттік басқару институты жариялаған индексте Қазақстан, Ресей, Түркия, Өзбекстан, Украинаны басып озып, 141 елдің ішінде 73-ші орынға тұрақтады. Қаржы мониторингі комитетінің хабарлауынша, бұл еліміз үшін соңғы 3 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. 2018-мен салыстырғанда позиция 45 тармаққа жақсарған. Ал антирейтингті Ауғанстан, Мьянме, Сенегал, Кения секілді елдер бастап тұр. Эстония, Андора және Финляндия болса, ең қауіпсіз елдердің қатарында. Бірыңғай зейнетақы қорынан шетелдік компаниялардың басқаруына берілген қаржы көлемі 1 миллиард 400 миллион долларға жетті. Бұл қордағы ақшаның шамамен 5%. Ұлттық банк өкілдерінің айтуынша, ақша үшін алаңдауға негіз жоқ. Керісінше, бұл қаржыны арттыру үшін жасалып отыр. Қазақстандықтар қарттығыма деп жинаған ақшаның бір бөлігін қазір алпауыт 4 компания басқарып отыр. Әрқайсысындағы қаржы көлемі шамамен 25%-ға артып, инвестициялық табыс 85 миллиард теңгеге жеткен. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 207 мың қазақстандық жұмысқа орналасты. Олардың орташа жалақысы 130 мың теңге. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің хабарлауынша бағдарлама арқылы екі қолға күрек тапқандар әсіресе Шығыс Қазақстан, Қызылорда мен Атырау облыстарында көп. Десе де қазандағы мәлімет бойынша елімізде 220 мыңнан астам жұмыссыз бар. Ол еңбекпен қамтылғандардың 2,4%. Экономика жаңалықтары осындай, Ләйлә. Досжан, рахмет. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Премьер-министр Асқар Мамин Азия Даму банкінің Қазақстандағы өкілдігінің директоры Нариман Манапбековті қабылдады. Тараптар инфрақұрылымды, шағын және орта бизнесті, денсаулық сақтауды дамыту және пандемия салдарының Қазақстан экономикасына әсерін азайту мәселелерін талқылады. Айта кетейік, Азия Даму банкі 1994 жылдан бері мемлекеттік жобаларды іске асыруға қаржылай қолдау көрсетіп келеді. Павлодарда мердігер компания алғашқы қар түскенде жолға асфальт төсеген. Мұны естіген шахар басшысы дереу сол жерге барып жұмысты тоқтатты. Жазда осы аумақта жылу магистралін салған Павлодар жылу жүйелері серіктестігі құрылыс алаңын қалпына келтіру керек болатын. Бірақ ала жаздай уақытты созып алып жүріп алған мердігер енді ауа райының қолайсыздығына қарамастан тапсырыс берушіге жұмысты өткізбек болған. Айта кету керек, осыдан 2 апта бұрын тағы бір мердігер компания жолдағы жапырақтардың үстіне асфальт төсеген үшін жазаланған болатын. Технологиялық талаптардың бұзылғаны айқын көрініп тұр. Бұл жерде қандай сапа болуы мүмкін? Жұмыс тоқтатылсын, мердігер компанияны жауапқа тарту керек.
Ал Алматы облысының Талғар ауданына қарасты Қарабұлақ ауылының тұрғындары көшедегі жаңа асфальттың сапасына көңілі толмайды. Төселгеніне бір тәулік қана, бірақ асфальт үгітіліп жатыр. Тіпті қолмен күш салмай қайта қопарып алуға болады дейді тұрғындар. Мердігерге кемшілікті жою міндеттелді. Қарағанды облысында мал ұрлығына тосқауыл қою үшін өңірде 25 бекет орнатылды. Әсіресе соғым науқаны басталғаннан бері ұрлық жиелеген. Ал облыстың кей аумағында тіпті жабайы жануарларды қысқа азығына атып алуға көшкен. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы сол өңірден. Облыс төңірегіне қойылған бекеттер күнде 500 мың көлікті тексереді. Базарлар етті таңғы 4-тен бастап қабылдайтындықтан жұрт малды түнемелік тасымалдайды. Бұл барымташылар үшін де оңтайлы. Түн қараңғылығын пайдаланып, бекет бар тұстан айналып өтпек болады. Мұнда ескерген тәртіп сақшылары күн сайын тексеру орнын ауыстырып отырады. Блок бекеті құрылған бастап, қазан айынан бастап 6 қылмыс мал ұрлығы ашылған. 30-дан астам жылқы тәркіленіп, иелеріне қайтарылып берілген. Өңірде өрісті барымташылар таралса, ал браконьерлер даланы қанға қақсатып тұр. Жыл басынан бері 83 заңсыз аң аулау фактісі тіркелген. 79 киік, 2 елік, 1 бұлан тәркіленген. Бұл ұсталғандар ғана. Ал қыстан хабар жетіп, соғым науқаны басталғалы түз тағыларына тағы тыным жоқ. Әсіресе Ұлытау, Нұра, Жаңарқа, Ақтоғай, Қарқаралы аудандарында. Осыған байланысты табиғат қорғаушылары тікұшақпен рейдке шығуды жиілетіпті. Сначала года организовано. Жыл басынан бері 848 рет жүргізілді. Нәтижесінде 1046 заңбұзушылық фактісі анықталып, 65 қылмыстық іс қозғалды. Браконьерлер мен барымташылардың талайына қылмыстық іс қозғалып, бір қатары темір торға да тоғытылып жатыр. Ол үшін елде заңда күшейтілді. Мысалы, аса ірі көлемде заңсыз аң аулағандарды 12 жылға дейін соттайды, бірақ қылмыс азаятын емес. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Атыраудағы жүн өңдеу және тоқыма өнімдерін өңдейтін зауыт жабылып қалуы мүмкін. Шикізаттың аздығы мен тапсырыстың жоқтығы кәсіпорынның жұмысын әбден тұралатқан. Қазірдің өзінде ондаған адам жұмыссыз қалды. Толығырақ тілшіміз Жандос Темірғали тарқатады. Отандық жеңіл өнеркәсіпті өрге сүйрейді деген кешен қазір қаңырап тұр. Миллиондарға алынған құрылғыларды түгел шаң басқан. Жылына 500 тонна жүн өңдеуге қауқарлы кәсіпорында 5 жылда 210 тонна ғана шикізат өңделген. Жоқшылықтың кесірінен жұмысшылар да жылы орнын тастап кеткен. 70 қызметкердің 8-і ғана қалды. Мемлекеттен үлкен заказ жоқ. Сондықтан біздерде қазір кейбір мезгілдерде айлық та бере алмай қалады. Жұмысшыларымыз көп болып кезінде, бірақ сол айлық бере алмағандықтың кесірінен аппаратты білетін, машиналарды білетін адамдар жұмыстан шығып кетті. Қой мен түйе жүнін өңдейтін зауыттан бастапқыда 10-нан астам тоқыма өнімі шығарылды. Былтыр шикізат пен тапсырыстың жоқтығынан кешен мүлдем жұмыс істемеген. Кәсіпорынның 49% әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының еншісінде, яғни жобаға салынған 2 миллиардтан астам қаржының 1 миллиард 600 миллионы бюджеттің ақшасы. Жүн табыстайтын мекемелер аз, сонымен қатар пандемия қарсы оларда жұмыстар тоқтап қалып атыр. Жұмысшылар азайып қалып атыр, сонымен шетелден келетін технологтардың келмеуіне байланысты, тағы белгілі мамандардың олардың да жұмысы қазіргі уақытта тоқтап қалып отыр. Шаруасы шатқаяқтаған мекеме коммуналдық қарызға да белшесінен батқан. Мәселен, көгілдір отын үшін 3,5 миллиондай берешегі бар. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қазір инвестор іздеп жатыр. Ал тығырыққа тірелген зауыт басшылығы шарасыз. Әзірге тек құзырлы мекемелерден көмек сұрауда. Егер мәселе шешілмесе, еліміз үшін аса маңызды кешен құрдымға кетуі мүмкін. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы, Атыраудан. Халықты әлеуметтік қорғауда, әсіресе зейнетақымен қамтамасыз етуде назар аударатын мәселелер көп. Әсіресе ауылды жерлерде тұрақты жұмыс орындарының болмауынан және жалақының аздығынан ауыл еңбеккерлерінің зейнетақы қорына түсетін түсімдері жылдан жылға азайып келеді. Ертең ауыл тұрғындарының бұл қордан алатын зейнетақысы да мардымсыз болмақ. Оған қоса зейнетақы қорының бір бөлігін алып пайдалана алмайтындар да солар. Осы мәселелерді жіп кетілген сенат депутаты Әли Бектаев 2030 жылға дейінгі мерзімге арналған зейнетақы жүйесін жаңғырту туралы тұжырымда масында еш жаңалық көрмегенін айтады. Сондықтан премьер-министр Асқар Маминге депутаттық сауал жолдады. Ондай тұжырымдаманы мүлдем қабылдауға болмайды деп есептеймін.
жаңа қабылданатын тұжырымдама ауыл тұрғындарының зейнетақысы бойынша жаңа стандарттарды белгілейтін, ауыл еңбеккерлерінің зейнетақы жинақтарын көбейтудің, оларды кепілдендірудің жолдарын қарастыратын құжат болуы керек. Шалғастырамыз. Азаматтық қоғам мен мемлекет серіктестікпен дамуына 30 жыл. Шығыс Қазақстанда осындай атаумен үкіметтік емес ұйымдардың форумы өтіп жатыр. Шараның басты мақсаты азаматтық қоғам институттары мен мемлекеттік органдардың арасындағы байланысты одан әрі нығайту, жұмыс барысында кездесетін түрлі мәселені бірлесіп шешу. Бүгінде Шығыс Қазақстанда 1500 коммерциялық емес ұйым мен қоғамдық қор тіркелген. 200-ден астамы белсенді жұмыс істейді. Олар 2 жыл сайын бас қосып, қоғам үшін өзекті тақырыптарды бірлесіп талқылайды. Биылғы форум онлайн түрде өтіп жатыр. Қоғамдық бақылау туралы заң мәселесін көтеріп жатырмыз. Сонымен қатарына азаматтардың жергілікті деңгейде шешім қабылдау мәселелеріне де соларды көтеріп, оның қандай осал тұстары бар, қандай оңтайлы тұстары бар. Шығыс Қазақстанда біз осы сала бойынша неге қол жеткіздік? Сол жөнді айтып, тәжірибе бөлісіп. Үкіметтік емес ұйымдар халық пен билік арасындағы алтын көпір. Бұл құрылымдар еліміздегі көптеген күрделі мәселелерге белсене араласып, түрлі салада қызмет атқарып келеді. Мысалы, Шығыс Қазақстанда халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыру бойынша арнайы жоба дайындалған. Онда билікке ой мен сөзді дұрыс жеткізу мәселелері көтерілген. Сол кезде біздің мемлекетімізде баланс орнатылады деп ойлаймыз. Біздің мемлекетіміз де істейді, біздің халқымыз да дұрыс сөйлей алады. Ол үшін біз көбінесе осы проектте неше түрлі әдістемелік құралдар дайындадық, семинар өткіздік, практикум. Бүгінде өңірдегі үкіметтік емес ұйымдардың көмегімен түрлі саланы қамтитын барлығы 81 жоба жүзеге асырылуда. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жанынан ақпаратқа қол жетімділікті реттейтін уәкілетті орган құрылуы мүмкін. Бұл туралы сала министрі Аида Балаеваның төрағалығымен өткен ақпаратқа қол жеткізу жөніндегі комиссияның отырысында айтылды. Жиында журналистер мемлекеттік органдардан ақпарат алудың қиын екенін айтты. Ол коронавирус кезінде анықпай қалған. Одан бөлек бюджет қаражатына байланысты барлық ақпараттың ашық болуын сұрады. Сондай-ақ мәслихаттардың отырысына кедетілшілер кіргізілмейтіні көтерілді. Міне осы мәселелерді реттеу үшін заңға тиісті өзгерістер ұсынылды. Айта кетейік, мемлекет басшысы ақпаратқа қолжетімділік туралы заңда ағымдағы парламенттік сессиялар аяқталғанға дейін қабылдауды тапсырған. Осыдан 27 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ұлттық валютаны енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Араға 3 күн салып, 15 қарашада 4 теңгеміз айналымға енді. Осылайша егемендіктің алғашқы жылдары еліміздің абыройы тағы бір асқақтап, қазақ жұрты өзгенің емес ұлттық ақшасын қолына ұстаған еді. Төлтенге алғаш Англияда басылып шықты. Бұл жұмыстар 1993 жылдың наурызында аяқталды. Нәтижесінде тенге сапалы, әрі қауіпсіздік қорғанысы жоғары болды. Банкноттарда қазақтың хандары мен ұлы ойшылдары және күйші ақындарының суреті бейнеленді. Бұл жас мемлекет үшін өте дұрыс әрі маңызды қадам болды. Осының арқасында біз банк жүйесін қалыптастырып, ақша несие саясатымызды жүргіздік. Отандық экономиканы қуаттандыруды өз қолымызға алдық. Қазір теңге әлемдегі қорғаныс дәрежесі ең жоғары банкноталардың бірі. Қазір ұлттық валютамыз өзімізде басылып шығады. Полиграфиялық база сапаның әлемдік стандарттары мен технологиясына сай. Осы күнге дейін айналымға шыққан банкноттарымыз Әл-Фараби, Бәйтерек сериялармен жарық көрді. Айта кету керек, төлтенгеміз 2011-2013 жылдар аралығында 3 жыл қатарынан әлемнің ең үздік ақша сатанды. Бұл біздің индустриямыздағы Оскар десек болады. IBNS деп аталатын интернет қауымдастығында 90 елдің сарапшылары дауыс беру арқылы үздіктерді анықтайды. Бұл ретте банкноттың дизайны, қорғаныс дәрежесі, технологиясы секілді негізгі көрсеткіштер ескеріледі. Жаңа үлгідегі банкноттар бірыңғай стилде жасалды. Онда заман талабына сай өзгерген өркениетті Қазақстанның келбеті айшықталған. Бұл ретте теңге тағы да топ алдында. Мәселен, 2016 жылы 20 мың теңгелік банкнот халықаралық қауымдастықтың шешімімен Шығыс Еуропа мен Азияда үздік деп танылды. Дарын Сағитов, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы. Ұлыбританияда қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбайұлы шығармаларының ағылшын тіліндегі жаңа жинағының онлайн тұсаукесер өтті. Кітаптың басты ерекшелігі туындылар қазақ тілінен ағылшынға тіке аударылған. Бұған дейін Абайдың өлеңдері мен қара сөздері орысшадан тәржімаланып келді. Жобаны ұлттық аударма бюросы және әлемге әйгілі Кембридж университетінің баспасы іске асырды. 3000 данамен шыққан кітап жергілікті университеттер мен кітапханаларға таратылады. Онлайн оқуға да болады. Жинаққа ақынның 145 өлеңі, 3 поэмасы мен қара сөздері енген.
Абай сан қырлы ақын. Ол махаббат, діни ұстаным, өмір ағымы, өлім, салт-дәстүр, саясатшылық туралы жазған. Аударманың сәтті шығуы үшін кәсіби күш-жігерімді аямадым. Ағылшын тілі миллиардтан астам адамның ортақ тілі. Абайдың толық шығармалар жинағының ағылшын тіліне аударылуын, ақын шығармалары миллиард оқырманға ұсынылды деген сөз. Хабар соңында тағы бір ақпарат. Бүгін Елордада қар жауып, көктайғақ кесірінен 100-ге тарта жол көлік апаты тіркелді. Сондай-ақ Батыс Қазақстанда жол апаты көбейді. Ондаған жан түрлі жарақат алса, 3 адам көз жұмған. Өңірде қар жауып, жолдарды көктайғақ басты. Осыған байланысты дөңгелек ауыстыру станцияларында ұзын сонар кезек, қала көшелерінде кептеліс пайда болды. Синоптиктер болса, мұндай жағымсыз күн райы аптаның соңына дейін жалғасатынын айтады. Бүгінге айтарымыз осы, шығарылымға қатысты қандай да сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарлассаңыздар болады. Мен өздеріңізбен қоштасам, әрі қарай ауа райы болжамы. Арма ағайын, 13-ші қараша аптаның 5-ші күні Қазақстанның ауа райы бұлтты болады деген болжам бар. Оңтүстік өңірлерде жаңбыр жауса, солтүстік және орталық облыстарда қар күтілуде. Кей аймақтарда көктайғақ байқалады. Жеке-жеке тоқталайын. Солтүстік Қазақстанның Көкшетау мен Қостанай қалаларында қар жауады деген болжам бар. Ауа температурасы күндіз 4-5 градус нөлден төмен, түнде 8-ге дейін суытады. Петропавл мен Павлодар жақта 6-2 түнде 4-10 градусқа дейін төмендейді. Көшпелі бұлт шығады. Орталық Қазақстан Қарағандыда қар болжануда, Қарағандыда сынап бағаны күндіз минус 3-ке тең, түнде минус 6-ны көрсетеді. Жезқазғанда бір түнде 5 градус нөлден төмен. Шығыс Қазақстанның Өскемен қаласында қар түссе, Семейде күн бұлтты болады. Ауа температурасы күндіз 6 градусқа дейін жылы, түнде 4-ке дейін суытады. Батыс аймақтарында күн құбылмалы болады. Оралда плюс 7, түнде минус 7. Күн бұлтты. Атырауда 0, күн ашық, түнде 4 градус нөлден төмен. Ақтауда плюс 4, түнде плюс 2. Ақтөбеде 4, түнде 6 градусқа дейін төмендейді. Екі қалада да қар жауады деген болжам бар. Еліміздің оңтүстік өңірлерінде де күн бұлыңғыр. Тараз бен Түркістанда 7 градусқа дейін жылы, түнде плюс 2 жаңбыр жауса. Қызылордада күн ашық болады. Күндіз 2 градус, түнде минус 4. Ал Талдықорған жақта қар түседі 5 градус нөлден төмен. Республикамыздың ірі қалаларына келсек, Шымкент пен Алматыда жауын шашынды, күндіз 6-8, түнде 4 градус нөлден жоғары. Елордамыз Нұрсұлтанда әдеттегідей қар жауады, сынап бағаны күндіз минус 3, түнде минус 6-ны көрсетеді. Әзірге осы. Сіздермен бірге болған Луна Бекбосын, ұлттық арна қосулы болсын.